Маған көңіл бөлгендеріңе рахмет, Норман мен Гарри. Оскаровтардың қолдары бос бола береді деп естімеппін. Маған сенен не керек, Октавиус? Сенің еңбегің, оны қайтарып беруге де болады. Маған ешнәрсе керек емес, мен сен туралы сөйлесіп тұрмын. Гоблин болғанда онымен келісімшарт өте керемет болар еді. Ол келісімшартпен өрмекші адамның көзін құртар едім. Жібер менің әкемді. Сен әкеңе ұқсапсың, Гарри. Өте мықты, сені мен сындырғым келіп тұр. Менімен сөйлес. Жарайды. Мына әскерлер сенің гоблиніңнің дәл егізі сияқты. Оскаров әскерлері өте мықты болған. Соған орай мен саған доза істеп шығардым. Қайтадан гоблинге айналдырсаң ол өледі. Өтірік. Ол менің гоблиндерге арналған әскерлерімнің ішінде өте керемет орын табады. Не? Менің формулам қате шыққан ба не? Октавиус, мен антидот істеп шығарғанмын. Сен енді ешқашанда мені қайтадан гоблинге айналдыра алмайсың. Солай де, қандай өкінішті. Бірақ мен екінші оспыртқа істей аламын. Оның лабораториясы онды. Жоқ. Жібер оларды. Не? Өрмекші адам дәл уақытысында келдің. Гарри Осборгтың қалай гоблинге айналдырған көретін болды. Жоқ! Жібер оны. Мен сеніменмін. Өрмекші адам Октавиустың осында екенін қайдан білдің? Білмедім, жай сәйкестік. Бұл өрмекшінің таяқ жейтін уақыты. Сенің зарларыңды ешқашан ести алмайтын едім. Сен... Иә, мен. Сен құбыжық жасап шығарған едің, және ол көріп тұрғаныңдай үйіне қайтты. Мен сені жасап шығардым, және сенің көзіңді құртамын. Мен сендерге лазерлермен үйде ойнамаңдар деген жоқпын ба? Егер лазерлермен атыс ойналарын келсе далаға шығыңдар. Бірігу барлық жағынан өте нашар өтті. Құрыдым дей бер.